жүдүгүн толук шак жагасын деп шагымды жагып атырмын. Сосын келген адамдарга мына кисинин мына жер аурат, мына жер мындай кылуу керек дейт. Энди сону мен жагы өзүм колум келгенше энди мен энди сон жайым деп жеткизүүгө тырсам энди. Тыңдаса. Сосын айтам, осылай нетиңдер, осылай нетиңдер деп. Етеректер болса жатканымда жылап эңиреп, уйбуу атау колумдан дым келмейт, не істеймін. Катты ауыратын адамдар жети күн түнесін деді, мал садақасын берсін деді. Сосын жетінші күні түнеп болғансын, таң сәріде қайтып кетсін деді. Сосын әулие маған үйретті малға көшуді, ауруды. Рак болсын, не болсын, көп адамдарға малға көшуді біреуге айтады ақ мал сойсын дейді, біреуге қарасын, қаралығын сойсын. Сол малға ренген сияқты. Мына бауырың ауырады, мына жерің мынау, мына жерің мынау деп бәрі сөйтіп қолын шығып тұрады. Сол бір құдірет енді. Әр неткен сайын сол малға көшіп отырып, содан кейін адам құландай таза болды. Кетеді малға. Қан арқылы таза. Сосын қызық, мына бауыр ауырса, бауыры іріп тұрады ана малдың. Желінбейді. Қанша ракпен келген адамдарды малды соямыз, іш құрылысын бәрін қараймыз, іріп атады, шіріп атады. Соны сөгенше көм тастаймыз. Жеуге келмейді. Совсем. Сондай. Сондайды үйретті әулие маған. Сосын мына жерде құлағым дейді, екі дізенем дейтін тас бар. Оны да көрсеттім. Мына жерде екі батыр көтеріліп жатыр деп аян берді. Қарахан деген Жұмағазы. Мына әулиенің мына жағында, оң жағында прям көтеріліп жатыр енді үлкен бір не. Батырлар көтеріледі деді. Енді солай шығар енді. Енді бұны енді біз енді зерттеу керек. Қолға аламыз. Жақсы, енді осы уақытқа дейінгі азда болса әйтеуір халыққа шипасын тигізіп келді. Енді әрі қарай мұны қалай болады, енді нұрдың ашылуына, халықтың көбеюіне байланысты енді нұр ашылады, нұр ашылады, осы уақыттан күтіп тұр ғой. Енді бұл басқаша сипат алады. Сосын жаңағы мынау сіздің айтып отқан тас арқылы әйтеуір құлақ ауырына, ол енді энергетикалық қуат қой, ол таудан келеді. Құлаққа, көзге дем түседі. Бірақ осылардың бәрі әрбір нәрсе өз уақыт бір белгілі бір мерзімге ғана дейін уақыт мысалы жұмыс істейді да сосын өз күшін жояды. Себебі оған байланысты қарсылықтар өзеді. Қазір халықта енді қазір осыныға қарама қарсы қалай осылай жүреді, дәретсіз жүреді, сосын осындай келген келіп қуатал ол құлатты сол ұрлап жатыр деп бізге келді. Яғни ауру сырқаулар келеді де сол ана қуатты сөйтіп алады да оны қалай көрсетіп жатыр енді. Бұл енді оны тақуалықпенен оның өзін аллаға ниет бұрып сондай мен алу керек. Ол мына жерге келіп орамалын тартып сөйтіп барып соған сөйтіп жоғалтып жатыр. Қазір шырақшылардың өзі соған қызмет жасап жатыр. Енді қазір енді бұл жерге онша көп алыстан келеді ғой ниеттен тазалау шарт. А енді бірде бірде халық естігеннен кейін халық көбейеді. Бұл жерге енді басқаша енді қағиданы жүргізу керек, тәртіп орнау керек. Біз енді оған соған енді келеміз. Жақсы, рахмет. Біраз сұхбат бердіңіз. Өткендегі айтқаныңызда да енді біраз нәрселер жанда жоқ, айтылды, қосылғанда бар, сол кезде айтылмағанда бар енді. Жақсы, дұрыс. Енді қана осыны енді шығарып көреміз, жариялап көреміз. Қазіргі зікірде бірінші кімнен бастаймыз? Жанболат. Басында сондай шар көрсетті, ақ шар. Сосын бір әйел адам келді баламен бірге, қыз бала. Сосын әйел адам ер азаматтарға сондай қуат берді. Әйел адам қуат беретін сондай қуат берді ер азаматтарға. Сосын нұрды көрсетті. Сосын айтты, мына жерде бұрын батпақ жер болды. Батпақ жер. Батпақ жер болды, иә. Адам келсе, көрек сонда су пайда болады, көздер ашылады. А мына жерде бұлақты дейдер жер болған ғой. Су көздер ашылады деп. Иә, сол кезде адам ағылса, сонда су ағылады. Халық керуен келіп не қылған сайын тазарған сайын бұлақ көздері сайын су көбейеді. Су көбейеді, иә. Мына жерде өзен пайда болады. Сосын бір ата келді сондай киім бар үстінде, мал бар киім, қолында таяқ бар, таяқпен жерді ұрғанда су шығады.
Ertaевтың сондай қасиетті кісі бар деген жалғанатын. Ал Ханжарбек Рабин жіп сияқты нұрлар жоғары қарай көтерілді. Сосын қасқырдың ізі мен адамның бес саусағының ізін көрдім. Цементке сияқты басылып қалған. Сосын зікір бітінге атқан кезде лампочкалар жерде толып бітті жаны. Жердің астынан нұр шыға бастады. Жердің астынан. Кешегісін зікірде көрген ойыма келді. Жұмыртқа аталар, ақ аталар қоршап тұр деп сол өшер екен. Жұмыртқа дұрыс мына жердің сол сенің бұл жерде жұмыртқа деген мына сендер іздесеңдер Рабының нұрына жолығасыңдар деген Құранда аят бар. Ол Рабының нұры дегенді қазір біз көбісі білмейді. Жалпы жаратылысты қазақ халқынан артық білген әлемде жоқ. Мен қазір сонда ол Рабының нұры деген мен кейін сұрадым, ол қандай Рабының деп. Ол жердің астында жұмыртқа сияқты тұрған Алла Тағала жердің астына жасап қойған нәрселерге. Сол жердің астына жасалып қалған сол нұр оның сыртында деп күлгін түсті несі бар деді, қабы бар деді. Күлгін ақшыл күлгін түсті. Ортасында сары нұр деп. Сол сары нұр мен жердің бетіндегі барлық нәрсе сонымен өсіп өніп тұрады. Мына жердің мына күн ауа райының өзі жердің астынан нұр көп шықса жердің бесі жылай бастайды. Нұрға байланысты нұр жауса қана құс түсе бастайды. Осындай сол нұрмен басқарып тұрады. Ол білімде де дәлелденген. Қалай дәлелденген? Ол мына күннің қызуыменен жердің бетіндегі ауа райы емес. Ол айдың нұрымен басқарылады деген мезгіл. Ол қалай болса да сонда ана ақ нұрға байланысты жердегі сар екеуі қосылады сарына. Жаңа жұмыртқа деген. Енді мына жерде сонда қуат көзі бар, жұмыртқа бар. Сонда әр жерде өзің бір сондай нұрдың көздері. Сол жұмыртқа деген сол ашылады. Ал Аманжол. Маған көрінгені мына күн сияқты кішкентай сары нұр сол шағылысып тұрды да сосын ара мына балдың үстінде өрмелеп тұрды ма осылай. Орында жан жаққа қалай құлайды нетеді тұрады жоғары қарай өрлеп бара жатыр сол екі жаққа қарай қисайып жоғары қарай кетіп бара жатқанын көрсетті сосын деген түсті нұрлар жаңағыдай бояулар былай жіп сияқты емес тек бөлік бөлік болып бірнеше рет көрінді сондай жалпы ара арамен байланысты қуаттар қазақта біздің әрбір неміз үшін тұр мына балдыр дейді бұл жерге балдырдан қуат береді яғни көп мына әйелдердің қазіргі жағдайда ана еркектердің сұсын жинап алып мен еркектен биік боламын мен ана артық боламын дейді да әйелдік несін жоғалтып алған яғни балдыр ашылады деген осы балдыр ашылып кеткенде жоғалып кеткен ана сол мына бал ара дегеннің өзінде ол үлкен ар жағында кейін ашылатын ғұламалық бұрне тұр ғылым сен сол балдың ұясын көрдің бұл жерде сол мына балдырларға қуат беріледі енді мына потенция дейді мына ұрықтар қиып неғып кеткендерге осы жерден балдыр қуат еркектік қуат пайда болады сес пайда болады соны не болады ана арада енді бір жағынан сес бар ғой ана уы бар жақсы өлдіреді сес те бар бал не болады сол араны мысал қойғанның өзінде ол біздің сол мына потенциялық қуатымыз арамен байланысты балдырдан өнеді мінекей сол балдырды көрсетіп жатыр енді кімнен аттап өтеміз ал ләззаттан бастайық